Көрші Қытаймен шекарада мыңдаған вагон мен жүк көлігі кептеліп тұр. Қытай жағы Қазақстандық жүктелген көліктер мен вагондарды өткізбей жатыр. Осылайша жүк көліктерінің жүргізушілері жаңа жылды шекарада қарсы алуға мәжбүр. Қаншама тауар тастап кете алмайды. Пекиннің енгізген шектеулерінің салдарынан шекарада осындай келеңсіз жағдай орын алуда. Соңғы кезде Қытай қауіпсіздік шараларын қатаңдатып тастаған. Қытай шекарасынан жүк өткізу көлемі едәуір қысқарды. Бұл екі ел шекарасында проблема тудырып отыр. Китай ограничил количество авто и железнодорожного транспорта. Қытай Қазақстан жағынан барып жатқан жүк көліктері мен вагондарды өткізуге шектеу қойып отыр. Бұл шекарадағы өткізу бекетінде көліктердің жиналып қалуына әкеп соғуда. Пандемия басталғалы жүк өткізу әлеуеті 10 есеге қысқарды. Кей жерлерде жүк тасымалына шектеулер де бар. Бұл кәсіпкерлерді қиындыққа әкеп соғуда. Қаражатын жоғалтты, келісім шарт орындалмайды. Ал Қазақстан жағы Қытайдан келген жүкті жедел және толығымен қабылдап жатыр. Бұрын жабылған үш өткізу бекеті қайта ашылды, бірақ Қытай жағы жабық түрінде қалып отыр. Күн сайын шекара арқылы Қазақстанға қытайлық тауарлар тиелген 500 жүк көлігі өтеді. Негізінен көлік жабдықтары халық тұтынатын тауарлар әкелінеді. Енді өз тауарын өткізе алмай тұрған Қазақстан Қытайға нота жолдады. Қазір шекарада орын алған келеңсіздікке байланысты келіссөз жүріп жатыр. Алайда осыған қарамастан көрші Қытай жағының белгілі бір өткізу пункттері жабылған есігін ашпай отыр. Буквально, если раньше сотни машин проходили через каждый пропускной пункт. Бұрын әр өткізу бекетінен күніне жүздеген көлік өтетін болса, қазір ондаған машина ғана өтеді. Бұл көп уақытты алып отыр. Қытайлық әріптестермен өткізу пункттерінің әлеуетін арттыру бойынша келіссөз жүргізіп жатырмыз. Шекара арқылы ең алдымен экспортқа шығарылған тауарлар Қытай тауарын әкелуге бара жатқан тасымалдаушылар өткізіледі. Алайда жергілікті шенеуніктердің айтуынша Қытай жағы оларды көзіне де ілмейді. Действительно, на сегодняшний китайский стороной. Шынымен де Қытай жағы қазақстандық экспорттық тауарларды мүлдем өткізбей жатыр. Шекарадан өтетін көліктердің саны да 10 есеге қысқарды. Пандемияға дейін күн сайын бізге 200-ге жуық көлік кірсе, бүгінде 20-25 көлік қана кіреді. Қытайдың бұл шектеулері қазақстандық кәсіпкерлерді қыруар шығынға батырып отыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.